Уралдағы екінші саяжай аумағында Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті және Қазтрансгаз аймақ мекемесі мамандары еріктілердің қатысуымен рейд өткізді. Іс-шара аясында тұрғындарға қауіпсіздік ережелерінің сақталуы туралы жадынама таратылып, әлеуметтік осал топқа жататын отбасылардың баспанасына газ датчиктері орнатылды. Облыс көлемінде жылу беру маусымы кезінде өрт оқиғасы азаймай тұр. Жазатайым жағдайда адам өмірінің қиылу дерегі бар. Төтеншіліктер мұндай фактілер өрт қауіпсіздігі ережелерін бұзғаннан орын алып отырған айтады. Мәселен, күні кеше улы газбен уланған Самал шағын ауданының тұрғынының денсаулығына жылыту қазандығын пайдалану ережелерін сақтамағаннан зақым келгені белгілі болды. Осы орайда тұрғындар арасында профилактикалық жұмыстар жүргізудің маңызы зор, дейді мамандар. Ауа райының күрт салқындауға байланысты облысымызда жаңағы тұрғын үй секторында өрттердің көбеюі байқалып отыр. Енді жылу беру барысынан бері облыс аумағында 104 өрт оқиғасы тіркеліп отыр. Одан екі адам қаза тауып, енді өткен жылмен салыстырғанда өрттің саны өзгеріссіз 104. Халыққа түсіндіру мақсатында ең тиімділісі жаңа рейдтік іс-шаралар тұрғын үй секторын аралап, халықпен жаңа түсіндіру жұмыстарын, жаңа жандамаларымызды үлестіріп. Жеке тұрғын үй секторында отбасылардың басым бөлігі жылыту пеші мен тұрмыстық газ тұтынады. Төтеншіліктердің айтуынша, соңғы кездері өрт саны жеке учаскелерде жиі тіркеліп отыр. Алайда облыс тұрғындары мамандар кеңесіне құлақ түруден қашқақтап, есіктерін ашпай қоятын жайттарға жиі тап болатын көрінеді. Жадынамамен танысу немесе мамандар ұсынған қызмет адамның денсаулығы мен отбасының өмірін сақтайтынын ұмытпаған жөн. Егер мұржа тартпайтын болса, өздеріңіз білесіз, улы газ пайда болады, ол үйдің ішіне жайылып, ауыр улануға әкелетін болады. Сондықтан қалатын тұрғындары мен облыс тұрғындарын осы ережелерді сақтап, жылыту кезеңі аясында жағуға дайындау, жағу тәртібін қатаң сақтауыңызды сұраймыз. Рашид Білялов жылыту маусымы аяқталғанша саяжай аумағында профилактикалық шаралар жалғасын табатынын атап өтті. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдай департаменті өртте азаматтардың қаза болуы мен жарақаттануының алдын алуға бағытталған жұмыстың бірі тұрғын үйлерге улы газ таралған жағдайда дабыл қағатын датчиктерді орнату екендігін еске салады. Айым Сүлейменова, Эльмира Рахмешова, Нұрлан Кунашев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.